Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі бізде 7-ші сынып сабағымыздың тақырыбы мұхит пен байланысты апаттар тақырыбын өтеміз. Ал сабағымыздың мақсатына көз жүгіртсек, мұхиттар мен теңіздер байланысты апаттарды топтастырып сақтану шараларын ұсынасыздар. Ой қозғау, мұхиттарда судың қандай қозғалыстары байқалады? Өлі толқын деген ұғымның мағынасы неде? Жел толқындары қандай биіктікке дейін көтеріледі? Осы сұрақтарға бүгін толық жауаптарыңызды алатын боласыздар. Ал енді мұхиттардағы табиғи апаттар, оларға цунами, дауыл, су көшкіні, теңіздердің дауылы және тағы да басқа апаттар жатады екен. Көріп отқандарыңыздай суретте цунами бейнеленген. Ал енді міне цунамидің салдары. Цунами деген не? Цунами жапон тілінен адақтардағы толқындар деген атап аударылады. Бірақ бұл атау бұл құбылыс әкелетін барлық күшпен қорқынышты білдірмейді. Ашық мұхитта цунами сілік байқалады және мұндай алаңдаушылық туғызбайды екен. Толқындар өздерінің күштерін мен күштерінің жағалаудан жинап жолындағы кез келген кедергілерді аяусыз сыпырады екен. Ал енді бізде тағы да ақпараттар айтып өтсек цунами туралы. Цунами судың астында жанатау атқылап жер сілкінген цунами болады екен. Цунами деген біздегі жаңағы су төменге түсіп, су бағаны тік бағытта тербеліп, толқын туғызады екен. Бұл толқындар реактивті ұшақтың жылдамдығы мен пара-пар 700 мың километр сағат жылдамдықпен жан жаққа таратылады екен. Жер сілкінісі кезінде судың бетінде небәрі бірнеше ондаған сантиметрге төмен түсуі мүмкін. Айда мұхит тереңсіз қалған су бағанының массасы орасан зор болады. Және де цунами ол көбінесе жер сілкінісінің әсерінен болады екен. Цунамидің зерттеу нәтижесін көрсеткенде барлық цунамидің 85% ғана суасы жер сілкінісі себептен болады. Бірақ ең жоқын цунами 7 балдан астам жер сілкінісінің кезінде орын алады екен. Цунамидің 80% астамы тынық мұхиттың аймағында Жапония, Индонезия, Камчатка түбегінде туындайды. Цунами күшін бағалайтын шәкілт қабылданады. Бұл цунамидің жағалауға энергиялық ықпалын сипаттамасын білдіреді. Яғни біздегі цунами неден пайда болады екен? Цунами ол түрлі дауылдардан, метеорит түсе ме жерге не түссе де барлығынан біздегі цунами пайда болады екен. Ал енді бізде дауыл. Дауыл деген не? Дауылдың күшеюі дауыл үлкен су айдынын арқылы өтетін кезде пайда болатын судың шағыны екен. Жүргізуші жел суды соншақты тез итеріп жібереді де, оның алдындағы суға қойып теңіз деңгейінің жоғары биіктігіне су шығарады екен. Дауыл құрлыққа жақындаған кезде дауыл күшейіп жаға-жаға дейін және ішкі аудандарға түсуі мүмкін. Ол ағындар сулар ретінде келеді және оны үлкен күшті толқындар басып алады екен. Дауылдың салдарынан су тасқыны көбінесе ең қауіпті және дауылдың салдары болады екен. Және де дауылдың күшеюі қаншалықты қауіпті деп ойлайсыз? Яғни дауылдың көтерілуі бүкіл жағалаудың аудандарын толығымен су басына әкеледі. Күшті дауыл 15 фут немесе одан да көп дауылдар тудыруы мүмкін. Қатты дауыл кезінде 20-30 және 40 футтық дауылдарды соққылар болады екен. Ал енді көптеген маңызды жағалаудағы қалалар мен курорттық аймақтардың бөліктеріне теңіз деңгейінен 10 фут төмен орналасса, жерде мыңдаған адамдар тұрады. Ал енді дауылдың күшеюі ғимараттарды құлатып, пойыздарды жолдан түсіріп алады. Кемелер мен доктарды ішінде, яғни доктарды ішке апарады. Метеорплиттерді толтырады және басқа да көптеген зақым түрлерін әкеледі екен. Бізде 17 қыркүйекте 2009 жылы дауыл Иванда болған. Яғни бұл кескін жұбы Алабама, Оранж Бич аймағында көрінетін бірінші және кейін бізде ешқашан болмаған. Және де дауылдың бұзылуы осы бетте және кейінгі біздегі 2004 жылы Алабама штатындағы Оранж Бич Иван дауылының соққысы салдарынан болған дауылдың дауылы. Яғни біздегі эвакуация бізде көбінесе осы дауыл туған кезде болады екен. Ал енді дауылдың күшеюі болжамдары, дауылдың күшеюі мен оның сипаттамасын болжау қиын. Себебі көптеген аспалы заттар болады. Келу уақытын болжау қиын. Сондағы жоғары толқын немесе төмен толқынның көтерілудің жоғарылық ықпал ететін тегізбеген немесе одан мүмкіндік бермейді екен. Ал енді біздегі көбінесе дауылдар, цунамилер жағалауда тұратын адамдарда көптеп кездеседі екен. Ал енді мысалы цунами ол өте үлкен көлемдегі су қозғалысы. Кешкіндер мен жанартаудың атқылауынан және метеориттерден цунами пайда болады. Бірақ көбінесе ол асты жерасты дүмпулерінен пайда болады. Судың жүруінен мұхит бетінде реактивті ұшақ жылдамдығымен қозғалатын толқындар пайда болады екен. Цунами таяз суға жақындағанда жылдам қозғалған су алдыңғы толық шебін қуып жетіп, судың тап бір қабырға сияқты көтерілуіне себепші болады екен оқушылар. Ал енді біздегі мына шкала көрсетілген, яғни бұл қандай шкала? Бұл осы біздегі дауылдарды есептейтін шкала болып табылады.
Бұл шкала арқылы бізде дауылдардың қаншақты балмен көрсетілетінін бізде табады екен. Ал енді көріп отқандарыңыздай, ол 0 балдық, ол тымық күн. Яғни жел жылдамдығы 0, толқын биіктігі 0 болғанда айнадай тегіс қозғалыссыз мүлгеген теңіз баяу тербелген толқында тымшып кедей болады екен. Ал енді бір балдық, екі балдық, үш балдық, яғни 12 балға дейін жетеді. Яғни тыныш, жеңіл, әлсіз, қалыпты, салқын самал, қатты, күшті, өте күшті теңіз дауылды, қатты теңіз дауылды, жойқын теңіз дауылды, құйынды дауыл деп бөлінеді екен. Ал енді өте көп жылдамдық желі болып 38.6 метр секундына дейін жетеді. Яғни біздегі 12 балдық құйындарды көп бір кездескен, иә, білетіндеріңізде. Ал енді бізде оқыста дауыл ол дүниежүзілік аумақта мұхит аумағында желдің күші 20 метр секундтан асқан кезде пайда болатын табиғи құбылыс болады. Әдеттегі дауыл кезінде 6-10 секунд уақыт аралықты теңіз толқындары болады екен. Егер жел жаңа жаңбырлар жауып кетсе, қатты жаңбыр жауып жел су тасқындары болып жатса, онда ол дауылдың келе жатқанын айқындайды екен. Теңіз дауылы кезінде өте қауіпті апаттар болады. Ал енді цунамиде дауылда олар екеуі бір деп айтсақ болады, бірақ цунами өте жойқын күш болады. Ал енді цунамиден қандай қауіп бар? Цунамидің белгілері судың жағалаудан біраз жерге дейін кенеттен тез қайтуы, және су түбінің құрғауы, соқпа жолдардың тынышталуы болып табылады екен. Цунами ол көбінесе тынық мұхиттарында пайда болады. Яғни Ресейде, оңтүстік жоғарғы тәуекелдер, ал Түркияда, Пәкістанда, Үндістанда, Бангладеште, Мьянмада, Таиландта, Индонезияда, Филиппин аралдарында, Папуа жаңа Гвинея аралдарында, біздегі Эквадор, Перу, Чили қалаларында, Колумбия қалаларында, ақштың Канадада және де Мексикада көптеп кездесетін бұндай дауылдар, яғни цунами сол жерлерде көптеп кездеседі. Ал енді яғни жоғарғы тәуекел, ал біздегі ең төменгі тәуекел ол қай жерлерде болады? Ең төменгі тәуекел ол біздегі жаңғы қалған жерлеріміз, мысалы Канаданың кейбір жерлері, Қазақстан жерлерінде мүлдем болмайды бізде көбіне цунами. Және төменгі тәуекел ол көбінесе біздің оңтүстік Африка республикасында кездеседі, Бразилияның жаңағы біздегі шығыс бөліктерінде, Канаданың шығыс бөліктерінде, Американың шығыс бөліктерінде, Ұлыбритания жерлерінде көптеп кездеседі екен. Ал енді ортаңғы тәуекелде Австралияда көбіне цунами болады, яғни ол ортаңғы тәуекелге жатады. Және де цунамидің түрлері бар, яғни өте әлсіз, әлсіз, орташа, қатты, өте қатты, апатқа, жойқынға әкелетін цунами болып түрлерге бөлінеді екен. Және де Жапонияда да цунамидің ең қауіпті түрлері болған. Ал енді не үшін цунами көп адамның өмірін қияды және шығын келтіреді? Бұл цунамидің пайда болу жерімен байланысты. Теңіз дауылы кезінде тек судың жоғары қабаты қозғалыста болады, ал цунами кезінде бүкіл су жағалауы лап қояды екен. Мысалға Чилиде 1960 жылы 22 мамыр күні болған цунами сол елдің өзінде ғана емес, тынық мұхит акваториясында бірқатар цунами толқындарын туғызған. Цунами ақштың батыс жағалауында, Гавай аралдарында, оңтүстік Аляска және Алуэт аралдары мен Пасха аралдарының тұрғындарында байқаған болатын. Цунами жүріп өткен жерінде із қалдыра отырып, мысалға Жапония жағалауларына қарай бет алады. Мысалға айтатын болсақ, осы Чили деген айтып отырмыз, иә, ол өте қауіпті болған. Және де цунамидің алдын алу шаралары көбінесе жасалынып жатады. Ал енді тапсырмаға назар аударсақ, мұхиттарды қандай апаттар болады? Тропиктік циклондардың пайда болатын басты назар аударатындары қандай? Оларды картадан көрсетейік. Тропиктік циклондарға қай кезден бастап әйел аттары беріле бастаған? Мұхиттарда судың қандай қозғалыстары байқалады? Өлі толқын деген ұғымның мағынасы неде? Жойқын толқындары қандай биіктікке дейін көтеріледі? Осы сұрақтарға жауап беріп, мұғалімдеріңізге жіберіңіздер оқушылар. Ал енді тағы да тапсырма берсек, табиғи зілзалаға анықтама беріп, мұхитпен байланысты апаттардың жағдайларын атайсыздар. Теңіз дауылына анықтама бере отырып, теңіз дауылының салдары қандай екенін бізге толық ақпарат беріңіздер. Графикалық диктантты да толтырып қойыңыздар. Қандай
Нәрсе тек тропик деген кітердің мұхит үстінде болатын қарқынды күште ия атмосфералық қойындар. Не тропик циклоны туралы алғашқы мәлімет қалдырған? Кім қалдырған? Тропик циклондар 5 градус және 20 Цельсий градус солтүстік еніге оңтүстік кересінде байқалады. Қандай жерлерде осы графикалық география диктанты да толтырыңыздар. Рефлексия кері байланыс. Егер ақпаратты әлі талдау керек болса, онда кедергілер бар дегенді өзіме алдым десеңіздер шығармашылық өнім және де салыстыру жасаңыздар. Қызықты болды десеңіздер салыстырулар жасап, егер жақсы барлығы түсінікті болды десеңіздер ақпаратты өңдеу деген кері байланыс түрлерін таңдаңыздар. Назарларыңызға рахмет, келесі кездескенше қосымша ақпараттар ала отырып кері байланысқа шығуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.